Перу полициясы іздеуде жүрген жергілікті күдікті мен халықаралық қылмыстық топтың 31 мүшесін ұстады. Оларды қолға түсіру операциясы ел астанасы Лимада, Анд пен Амазон аймақтарында жүргізілді. Оған 500-ден астам полиция қызметкері мен 50 прокурор қатысты. Эль Тренди Арагуа деп аталатын қылмыстық топ, ұрлау, тонау, зорлау сынды ауыр қылмыстармен айналысады. Осыған байланысты полиция қызметі Дирго 2023 атты ауқымды шараны қолға алып, ұйымдасқан қылмыстық топты құрықтады. Қазір оларға адам саудасымен айналысу, кісі өлтіру істері бойынша айып тағылып отыр.